Ассаламу алейкум, қадірлі көрермен. Бірінші қарағандар арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Жылусыз өткен 20 жыл. Қарағандыда 200-ден астам тұрғын үй орталықтандырылған жылыту жүйесіне қосылмаған. Атышулы Оптовка компаниясының алаяқ басшысы сот алдында жауап берді. Елбасы тапсырған туған жер бағдарламасы аясында әрі сауда үйі Сити Молдың алдын абаттандыру жоспарланып отыр. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Қарағандыда 20 жылдан бері орталықтандырылған жылу жүйесіне қосылмаған тұрғын үйлер бар. Саны 200-ден асатын тұрғын үй халқы пәтерлерін электр құрылғыларымен жылтатындарын айтады. Есесіне тоқ үшін еселеп ақша төлейміз деп ашынады. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Бұл жылы құбырды 20 жылдан аңсап, қыста бір бөлмеде жылынып келе жатқан халық. Қарағанды қаласының іргесінде тұратын жұрт әкімдік назарынан тыс қалдық дейді. Өйткені шенеуніктер электр құрылғылармен жылынып отырғанымызды біле тұра, жағдайымызды сұрап келмейді деп қапалы. Я вот здесь 11 лет живу, я ни разу здесь не видел, чтобы депутат приехал и спросил: люди, какие у вас проблемы? Ни разу такого не было. Мұндағы пәтерлер халыққа кірпіш зауыты қызу жұмыс істеп тұрғанда бұйырыпты. Бірақ көп ұзамай кәсіпорын құлдырап, баспаналарды әкімдік меншіктеп алған. Кесірінен зауытқа тиесілі жылыту қазандығы да жұмысын тоқтатқан. 90-шы жылдардан бері халық электр құрылғыларымен жылынып тоқ үшін 100 мыңдап ақша төлейтіндерін айтады. Айлықтарын шайлығына жеткізе алмай жүрген тұрғындар орталықтандырылған жылу жүйесіне қосылуды қалайды. Ең аз салып дегенде 45-60 мың теңге салам айына. Міне, алғы немене сіпетпен жағымыз. Енді біз от жаққанан басқа жағдай жоқ. Бейін мен үйге от жағайын деп отырмын. Ал әкімдіктегілер Қарағанды қаласы бойынша мұндай тағы 200 тұрғын үйдің барын айтады. Бірақ әзірге атқамінерлер орталық жылу жүйесіне қосыла алмаймыз деп отыр. Өйткені... Недостаток тепловой энергии. Орталықтандырылған жылу жүйесіне қосуға қаражат жоқ. Бұл тұрғын адамдардың мәселесін жақсы білеміз. Атқамінерлер қыста электр құрылғыларымен күн көретін тұрғын үй халқына тағы 3 жыл күте тұруға кеңес береді. Өйткені 2020 жылы Қарағандыда жаңа магистральды жүйе өткізіледі. Бірақ 20 жылдан бері пәтерлерінде жаурап келе жатқан халық шенеуніктердің бұл сөзіне сенгісі жоқ. Мейрамгүл Салқынбаева, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Мыңдаған адамды алдап соқты деп айыпталған атышулы Оптовка компаниясының 41 жастағы директоры сот алдында жауап берді. Алғашқы сот тыңдалымы ашық түрде өтті. Сот материалдарына сай қаржы пирамидасының құрбаны болдық деген адамдардың саны 800. Дегенмен сотта салымшылардың бұдан да көп екені белгілі болды. 5500-ге жуық адамнан 3 миллиард теңге көлемінде салым түскен. Бірақ Оптовка компаниясының басшысы оның 1 миллиард теңгесін қайтарған. Ал тұрмыстық техника ыдыс-аяқ сатумен айналысып, жұртқа салған ақшаның пайызын өсіруді уәде еткен компания директоры 8 айдан бері абақтыда отыр. Егер кінәсі толық дәлелденсе, 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Ал сот ұзаққа созылады деген күмән бар. Өйткені қылмыстық іс 130 томнан тұрады екен. Вступила в преступную сговор с неустановленными следственными лицами и открыла офисы ТО финансовых торгов, а именно филиалы, расположенные в городе Темиртау, Бульвар мира независимости 25, офис. Өзге де жаңалықтар жөнінде. Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов алғаш рет қоғамдық кеңес өкілдерімен және қалалық мәслихат депутаттарымен көшпелі жиын өткізді. Кездесу барысында автокөлік жолдары, қала ішіндегі аулалардың жағдайы сияқты бірнеше мәселе қарастырылды. Аймақ басшысы қалалық әкімдікте қоғам мүшелерімен кездескенде сөзді төтесінен Қарағандыдағы ең өзекті мәселе автокөлік жолдарынан бастады. Қара жолдың жары бұған дейін бірнеше рет айтылған. Төселген асфальттың бір жыл өтпей шаңы шығып жатады. Ерлан Жақанұлы кеңес мүшелеріне шаһардың құрылысы мен автокөлік жолдарын жөндеу жұмыстарын қатаң бақылауды тапсырды. Бірінші қарастыратын мәселеміз ол өңірдегі тас жолдардың нашарлығы. Біз бүгінде облыстық және қалалық бюджеттен қаржы тауып, осы автокөлік жолдарын сапалы түрде жөндеуге кірісіп, жұмыс жасап жатырмыз. Ең бастысы сапалы жұмыс атқару, себебі былтырғы жасалған жұмыстарды биыл қайта жүргізуге тура келіп отыр.
Ал қоғамдық кеңес өкілдері Қарағандыға асфальтты жолдарды, оның құрамын зерттейтін зертхана салуды ұсынды. Себебі құрылысқа қажетті материалдардың үлгісі Алматыдағы зертханаға жөнелтіледі екен. Сонымен қатар қаламызда 10 шақты тұрғын үйдің ауласы жөнделмек. Қарағандыда ондай 386 аумақ бар. Облыс әкімі 10 жаңа үлгідегі 100 бұрынғыдай ауылдарды салуға тапсырма берді. Бүгінде аудан әкімдері бюджеттік бағдарлама бойынша өтініштерін тапсырып жатыр. Соған сәйкес 100 аула жөнделетін болса, қаламыздағы аулалардың жартысына жуығы абаттандырылатын болады. Жиында тағы бір қарастырылған мәселе қала құрылысы. Алдағы уақытта оңтүстік шығыста екі үлкен құрылыс салынбақ. Оның бірі Приканальный мен Бөкетов көшелерінің қиылысында орналасатын балалар мен жасөспірімдер сарайы. Жоспар бойынша ғимарат ішінде 50 метрлік бассейн болуы тиіс. Дайындық залында гимнастар батуттан секіреді. Сондықтан кеңес өкілдері спорт залдың төбесі биік болуына ұсыныс айтты. Мен спорт кешенін салуды қолдаймын. Ол құрылыс балалардың болашағы үшін салынбақ. Балалар спортзалда кәсіби деңгейге жетуге үйренеді. Бізде үлкен құрылыстар басталғалы жатыр. Бүгінде жобалық сметалық жұмыстар жасалуда. Панель орталықта 24 қабатта 7 үй салынады деп жоспарлап отырмыз. Ал келесі ғимарат панель орталыққа жақын жердегі Волочаевский мен Бөкетов көшесінің қиылысында концерттік зал салынбақ. Оңтүстік шығыстағы жаңа нысанның аумағы 3 гектар болады деп көзделген. Бұл ғимараттың құрылысы 2018 жылдан кейін басталады. Концерттік зал 1250 адамға арналады. Билік өкілдері бұл құрылыстың жобасына конкурс өткізуге шешім қабылдады. Концерттік залға қажетті 2 миллиард теңгенің қайдан алынатыны әлі белгісіз. Облыс әкімі Ерлан Қошанов жекеменшік компанияларды тартуды немесе жергілікті және республикалық бюджеттің қаржысын пайдалану жолдарын айтты. Бізде үлкен құрылыстар басталғалы жатыр. Бүгінде жобалық сметалық жұмыстар жасалуда. Панель орталықта 24 қабатта 7 үй салынады деп жоспарлап отырмыз. Жиында мәслихат депутаттары мен қоғам белсенділері ашық диалог өткізді. Сондай-ақ шара аясында билік пен кеңес өкілдері қайсысының қандай жұмыстарды атқаратынын айқындады. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал үкіметке дейін жеткен Теміртаудағы жылу мәселесі биылда шешімін таппайтын сыңайлы. Өйткені ТЭЦ 2 жылу орталығында жүргізіліп жатқан жөндеу жұмыстары кестеге сай емес. Бұл жөнінде облыстық әкімдікте өткен жиында белгілі болды. Қарағанды облысының бұрынғы әкімі Нұрмұхамбет Әбдібековтің тұсында жауабын таппаған проблемаға жаңа басшы Ерлан Қошанов білек түріп кірісетінін айтты. ТЭЦ 2 жылыту орталығындағы жағдай теміртаулық шенеуніктерін 2 жыл бұрын алаңдата бастаған. Ал биылғы жылы қазандықтар бірінен соң бірі істен шығып, халықтың мазасын әбден қашырды. Қала басшысының айтуынша жылу стансасындағы 2-ші қазандықтағы жөндеу жұмыстары 31 мамырда аяқталады екен. Нөмір 5-ші қазандық тамыз айының соңында іске қосылып, сәл кейінірек нөмір 6-ші жылу орталығы ретке келтірілмек. Бірақ облыс әкімінің орынбасары 2-ші қазандықтағы жұмыстар кестеден кеш жүріп жатқанын айтады. Сөзінше нөмір 6-шы жылыту пеші 22-ші қарашаға дейін жөнделіп аяқталмайды деген қауіп бар. Сіздің тапсырысыңыз бойынша біз Теміртау қаласындағы ТЭЦ 2 жылыту орталығындағы жұмысты тексердік. Жауапты мамандарға номері 5-ші қазандықтағы жөндеу жұмыстарын тездетіп аяқтауды тапсырдық. Ал Ерлан Қошанов сала басшыларына күзге дейін туындаған қиындықтарды шешіп, жылу маусымына сақадай сай болуды тапсырды. Атқамінерлердің қозғаған 2-ші сұрағы тұрғын үйдегі қазандықтарды сыртқа шығару болды. Шахан елді мекеніндегі соңғы оқиғадан кейін сескеніп қалған шенділер бұл бағыттағы жұмыстарды бастап та кетіпті. Жылу маусымына дейін Саран, Теміртау мен Ақтоғай қалаларындағы 5 қазандықты сыртқа шығару жоспарланып отыр. Ал Шахан елді мекені бойынша 14 қазандық тұрғын үйлерден шығарылады. Жұмыстар кестеге сай жүріп жатыр. Биылғы жылы құрылыс компаниясына 46 миллиард теңге бөлінеді. Бұл өткен жылғы қаражаттан 2 миллиардқа көп. Аталмыш сома жылыту стансасының жаңартылуына, электр және жылыту желілерін жөндеу, тұрғын үйлер мен әлеуметтік нысандарды жылу маусымына дайындауға жұмсалады. На станциях наблюдается незначительное отставание. Станцияларды жөндеу жұмыстары кестеден 8%-ға кеш жүргізіліп жатқан анықталды. Сол себепті аймақ басшысы сізден қала мен аудан басшыларына жұмыстарды жоспарға сай аяқтауды тапсыруды сұраймын. Облыс басшысы Ерлан Қошанов шағын қалалар мен аудан әкімдеріне биылғы жылу маусымының ыңшынсыз өтуін қадағалауды тапсырды. Сонымен бірге өңір басшысы жылу маусымына дайындықтарды апта сайын жеке тексеретінін атап өтті. Мирамгүл Салқынбаева, Олжас Ғаббасов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ағымдағы жылы шаһарымыздағы ірі әмбебап дүкендерінің бірі Ситимол сауда үйінің алдын абаттандыру жұмыстары басталады. Сауда орталығының алдын көркейту елбасы ұсынған туған жер бағдарламасы аясында жүзеге асады. Сонымен қатар аталмыш бағдарлама аясында Ақсарай мейрамханасының басшысы жергілікті билікке тегін түрде неке сарайының қызметі үшін ғимарат ұсынады.
Ситимал сауда орталығының маңын абаттандыру бағдарламасы көпшіліктің назарына ұсынылды. Жақын арада бұл маңындағы көлік тұрағының аумағы кеңейтіліп, су бұрқақтары орнатылмақ. Сонымен қатар қала тұрғындарына жақсы демалыс өткізу үшін жаңа ойын сауық алаңы да ашылады. Аталмыш сауда үйінің аумағына 10 жылдан астам уақыт жөндеу жұмыстары жүргізілмеген. Бұл жобаның авторы Астана Инш проект компаниясының қызметкері израильдік Роман Шнайдермен. Сәулетшінің өзі болса, Ситимал сауда орталығының маңындағы алаң қала тұрғындарына да қызмет жасау керек. Өздеріңіз білетінде Ситимол сауда үйі байырғы дүкендердің бірі, сонымен қатар өте танымал десе де болады. Мұндағы күнделікті келушілердің саны көп. Қайта жөндеу жұмыстарын жүргізудегі басты мақсат сауда үйінің көп жылдар бойы жөндеу жұмыстарын көрмегендігімен халыққа барынша ыңғайлы әрі жақсы демалыс орнын ашу. Израильдық белгілі сәулетші Кеншілер шаһарына арнайы аймақ басшысы Ерлан Қошановқа тың жобасын таныстыру үшін келген. Сауда орталығының маңын абаттандыру жұмыстары кеншілер күні мерекесіне дейін аяқталады деп жоспарланып отыр. Жобаның жалпы құны 150 миллион теңгеге бағаланып отыр. Сонымен қатар айта кетер жайт, Ситимол сауда орталығының маңындағы көлік тұрағы ендігі ақылы болмақ. Тек алғашқы 2 сағат ішінде ғана тегін қолдануға мүмкіндік беріледі. Әр азаматтың міндеті ол өз тұрып жатқан ауланы үйінің маңын таза әрі әдемі ұстау. Әрине, бізде сауда орталығының маңын жақсартып, келушілерге барынша жағдай жасауға тырысамыз. Іскерлік іссапар барысында облыс әкіміне Ақсарай мейрамханасында орналасқан неке қию сарайы да таныстырылды. Туған жер бағдарламасы аясында жүзеге асып жатқан бұл жобалардың барлығы шаһарымызды абаттандыруға арналған, дейді жергілікті билік өкілдері. Аймақтық кәсіпкерлер 1 миллиард теңгеге бағаланған әлеуметтік жобаны іске асыруға дайын екендіктерін де жасырмады. Аяжан Ералқызы, Олжас Ғаббас, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Футболдан Қазақстан премьер-лигасының қызған шағында қарағандылық Шахтер клубының басшылығы отставкаға жіберілді. Ресми ақпараттарға сүйенсек, келісім шарттың мерзімінен бұрын бұзылуына команданың соңғы жылдарда көрсеткен төмен нәтижелері себеп болған. И пойдет так. Через месяц встречаемся. Айотты, бірақ оң нәтиже жоқ. Естеріңізге сала кетейік, сәуір айында ғана Шахтер клубының басшылығымен бапкерлер құрамын қабылдаған Ерлан Қошанов команданың ойын деңгейімен басшылық тарапын біраз сыңғалып, нәтижелерді жақсартуы тапсырған болатын. Бірақ содан бері кеншілер командасы нәтижелерін жақсартпақ түгілі турнир кестесінен бір сатыға да көтеріле алмады. Если не справляетесь, скажите, не могу, отходите. Зачем место занимать, если не по плечу это? И вам я советую это, главному тренеру. Найдем способ, как заменить, если нужно будет. Ақырында қатаң ескертуден кейін де абырой әкелмеген Шахтер футбол клубының атқарушы директоры Асқар Әбілдаев, спорттық директор Егор Солошенко және бас бапкер Алексей Еременко жұмыстарынан босатылды. Айта кетей, ел чемпионатының 14-ші турынан кейін қорытындылар бойынша жерлестеріміз турнир кестесінің соңғы сатысына жайғасты. Ал ресейлік бапкер Алексей Еременко Шахтердің тізгінін 2016 жылдың тамыз айынан бастап қолға алып, команданың премьер-лигадағы орын сақтап қалған болатын. Клуб басшысы Асқар Әбілдаев өзінің міндетіне өткен жылдың ақпан айында ғана тағайындалған болатын. Енді басшы мен бапкер сығалған кеншілер командасының тізгін кімдер ұстайтыны әзірше белгісіз болып отыр. Бірақ алдын ала түскен мәліметтер бойынша клубтың спорттық директор Жамбыл футбол мектебінің түлегі 37 жастағы Мұрат Тілешевтің кандидаты ұсынылған. Ал атқарушы директорлыққа халықаралық дәрежедегі төреші Қазақстанның кәсіби футбол лигасының экс-басшысы Олжас Абраев келуі мүмкін. Тағы бір нақты ақпарат, кеншілер командасының бас бапкердің міндетін атқарушы қызметіне клубтың ардагер футболшысы Андрей Финонченко тағайындалды. Жанай Дармакен, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Оқу жылының соңында қала әкімдігі нөмірі 9-ші мектеп гимназияға 4 миллион теңгеге бағалы сыйлық жасады. Дәл осындай нөмірі 16-ші мектепке әкімдік роботты техника сыйлаған. Ұстаздардың айтуынша, аталмыш техникалық құралдар оқушылардың ой үрісін дамытуға және физика, информатика пәндерін жақсы игеруге таптырмас мүмкіндік.
Ирина Назарова роботтармен жұмыс жасауға қатты қызығады. Болашақта робототехника бойынша түрлі шараларға да қатыспақ. Енді өзі де мектептегі үйірмеге баруды жоспарлауда. Біздің мектебімізде робототехника болғанына өте ризамын. Маған өте ұнайды, қызықты. 9-шы мектеп гимназияның оқушылары да осындай игілікке ие болғандардың бірі. Ұстаздар мен оқушылар бұл сыйлыққа дән риза. Енді балалардың физика, химия, информатика пәндеріне қызығушылықтар жоғарыламақ. Мұғалімдердің айтуынша, робототехникадан сайыстарға қатысуға да оқушылардың ынтасы мен қабілеті арта түспек. Робототехника сабақтарында оқушылар тұлға ретінде қалыптасып, жұптып, топтық жұмыс істеуге үйренеді. Өз қолдарымен жасап шығарған әртүрлі робот түрлері тірілген кезде өздерінің жетістіктеріне жетіп, сенімдері арта түседі. Бұл мектепке адамның іс-қимылдарын қайталайтын роботы техникамен қатар 3-4 принтер де сыйға тартылды. Бұл соманың бәрі шамамен 4 миллион теңгені құраған. Жаңабек Наров, Олжас Ғаббасов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Мемлекеттен 60 миллион теңге қарыз алып, тәуекелге барған кәсіпкердің ісі алға басуда. Қарағанды аймағындағы ламинатталған ағаш тақта шығаратын жалғыз өндіріс ошағы аз ғана уақыт ішінде кеткен шығынды ақтап қана қоймай қомақты табыс тауып үлгерген. Бүгінде аталмыш фабрикадан шығатын өнімдерге облыс нарығынан бөлек еліміздің басқа да аймақтарынан сұраныс түсуде. Көршелден әкелген ағаш шоңқалар арнайы іріктеуден өткізіліп, өндіріске жарайтындары мынандай жап-жаңа құрылғылар арқылы қысылып ламинатталады. Ламинат дегеніңіз малименнен жасалатын түсі жұқа жабын. Өз кезегінде ламинеленген кез келген ағаш тақтаның түрі де сапасы да жақсарып сақталу мерзімі де артады. Ал мұндай дайын ағаш тақталар жиһаз шығаратын цехтарға таптырмайтын шикізат болып табылады. Жалпы Қарағандыдағы ламинатталған ағаш тақта шығару фабрикасы бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы берінде 2011 жылы жұмысын бастаған болатын. Бүгінде өндіріс ошағы 60-тан аса ламинатталған ағаш тақта түрлерін шығарады. Өздеріңіз көргендей ағаш тақтаның бетін жабатын материал қатты қызырылып тақтаның бетіне жабыстырылады. Ламинат өте мықты қорғаныштық қабат. Нағыз ағаш өнімдеріне қарағанда ламинатталған ағаштарды өңдеу өте оңай. Сондықтан жиһаздың көбі біздің ағаштардан жасалады. Біздің фабрикадағы жұмыс толық автоматтандырылған. Мұнда дайын өнім сапасын арнайы техника бақылап отырады. Қарағандыдағы ламинатталған ағаш тақта фабрикасы орталық аймақтағы аталмыш өнім түрін шығаратын бірден бір өндіріс ошағы саналады. Еліміздің тек оңтүстік аймақтарында кеңінен дамыған кәсіптің бұл түрі орталықта жалғыз болғанымен республикадағы басқа дәрі кәсіпорындарға айтарлықтай бәсекелестік туғызып отыр. Оның бірден бір дәлелі басқа аймақтардан келіп түсіп жатқан сұраныстардан ақ байқауға болады. Айта кетейік, ламинатталған ағаш тақталары жалғыз шығаз зауыттарында ғана емес, басқа да өндіріс ошақтары мен құрылыс саласында кеңінен пайдаланылады. Өндіріс көлемінің артуына байланысты биыл жаңа ғимарат салдық. Соған орай шығаратын өнімнің түрлері де артып отыр. Әрине сұраныс та жоғары. Қазір біз мемлекеттің қолдауының арқасында көп жетістікке жеттік. Алған несиелер болсын, салық болсын, мемлекет көп жеңілдік жасайды. Соның нәтижесінде кәсіпорынды кеңейту жоспарда бар. Соған сай жұмыскерлердің жалақысын да өсіреміз. Мемлекеттік бағдарламалардың қолдауымен аяққа тұрған фабрика өнімдері толықтай халықаралық стандарттарға жауап береді. Сондай-ақ ламинатталған тақталардың ел нарығындағы құны шетелдік тауарларға қарағанда әлде қайда төмен. Бүгінде ламинатталған ағаш тақта шығару фабрикасында 33 адам тұрақты еңбек етіп жатыр. Кәсіпорын басшылығы алдағы уақытта өндіріс ошағының кеңеюіне байланысты тағы да 6 жұмыс орнын ашуды жоспарлап отыр. Жанайдар Мәкен, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облыстық кардиохирургия орталығында жылына 250-ге жуық жүрек ауруына шалдыққан балалар емделеді. Кей жағдайда науқастарға шұғыл ота жасауға тура келеді. Дегенмен, дертпен дер кезінде күресінің нәтижесінде адам шығыны жоқ. Аталмыш медицина орталығында бірнеше жылдық еңбек өтілі бар тәжірибелі маман Данияр Әбдірахманов еңбек етеді. Ақ халатты абзал жандардың кәсіби мерекесі қарсаңында жүрек дәрігерінің жұмысымен танысып қайтуды жөн санадық. Тоже было тяжело. Данияр Тимир ждал 5% из-за того, что она выживет.
Бұл Данияр Абдрахмановтың ең ауыр оталарының бірі болды. Ол 2,5 айлық сәбидің жүрегіне шұғыл түрде көмек көрсетіп, кішкентай бүлдіршінге қайтадан өмір сыйлады. Данияр Абдрахманов Қарағанды облысының кардиохирургия орталығында 15 жыл жұмыс істеп келеді. Жалпы жұмыс өтілімі 20 жылды құрайды. Бір күнде орта есеппен 5 науқасты қабылдайды. Бірақ кейде одан да көп болуы мүмкін, дейді балалар кардиохирургиясының жоғары санатты дәрігер-кардиологы. Данияр Темірұлының әлі күнге дейін өзінің алғашқы отасы есінде. Дәл қазір ол сол сәтті жымия еске алады. Ну, я уже это где-то упоминал. Менің алғашқы отам Пришахтинск қаласында болды. Алғашқы науқас жүрек ауруына шалдыққан жас жігіт болатын. Жүрегі қысылып, өзін нашар сезінген еді. Шұғыл түрде алғашқы көмек көрсетіп ота жасадық. Осы арқылы жігіттің өмірін аман алып қалған болатынбыз. Айтпақшы, 3 жыл бұрын алғашқы науқасымды көрдім. Жүрегі сау, денсаулығы да жақсарыпты. Мен ол үшін қуаныштымын. Данияр Темірұлының жұмыс уақыты таңғы 8-ден басталады. Түске дейін ота жасау бөлімінде тынымсыз еңбек етеді. Балалар кардиохирургиясында 7 адам қызмет істейді. Әр дәрігердің орны бөлек. Кардиологтардың арасында өздері ұстанатын ырым бар болып шықты. Потому что упавший инструмент, если поднимали, то происходило так, что приезжал очень тяжелый пациент. Это было очень тяжелое дежурство, тяжелые ночи. Потом это пошло в привычку, до некоторого времени это держалось, такая условность, но сейчас мы и от этого отходим потихонечку. Данияр Абдрахманов Ресей, Польша, Израильде балалар кардиохирургиясы бойынша шеберлік сабағын тәмамдады. Дәл қазір Қарағанды облысының кардиохирургия орталығында кішкентай сәбилердің денсаулығын жақсарту үшін бар жағдайларын жасауда. Аяжан Ералықызы, Дина Абдығали, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда жас жол инспекторларының 18-ші облыстық слеті өтуде. Екі күн бойы мектеп оқушылары жолда жүру ережелері бойынша білімдерін сынға салатын болады. Биылғы слетке аймағымыздың 160-тан астам жас инспекторларынан жасақталған 16 топ қатысуда. Дәстүрлі шараның басты мақсаты – балалар мен жасөспірімдердің жол көлік жарақатының алдын алу мәселелерін жастар арасында барынша насихаттау, дейді ұйымдастырушылар. Показала отличную подготовку на городском конкурсе. 18-ші облыстық жас жол инспекторлар слеті саптық шеруден басталды. Жас өспірімдердің жүріс тұрысына қарап, қатысушылардың дайындықтары мықты екенін байқауға болады. Бәрі де жас жол инспекторлары деген асқақ атаққа лайық болу үшін тырысып бағуда. Байқауға қатысушылардың арасында осыған дейін жеңіске жеткен командалар да бар. Жас жол инспекторларының қозғалысы балалардың жол көлік жарақатының алдын алудағы, балалардың жолдағы қауіпсіздігін насихаттаудағы ең бір басты күшті құрал. Яғни балалар, 12-14 жас шамасындағы балалар өзінің құрбы құрдастарына жол жүру ережесін үйретіп, сонымен қатар өзін ағыны мол жол үстінде қалай ұстау керек, қандай да бір ережелерді ұстап, қалай сақтану керектігін үйретеді. Слет бағдарламасына сәйкес жас жол инспекторлары он аталым бойынша біліктіліктерін сынға салатын болады. Саптық байқау жас реттеуші алғашқы медициналық көмек көрсету, командирлер жарысы сияқты байқаулар дәстүрлі слеттің тартысты тапсырмалары болып табылады. Мұнда әр команда өздерінің киім үлгілерімен ерекшеленіп, ұрандарымен саптық қозғалыстарымен көзге түсе білді. Облыстық слетке біздің облысымыздың 16 аудандар мен қалаларынан қатысушылар келіп отыр. Олар аудандық және қалалық деңгейдің жеңімпаздары болып табылады. Облыстық іріктеуде жеңіске жеткен команда шілде айында Өскемен қаласында өтетін Ғазиз Байтасов атындағы жас жол инспекторларын республикалық байқауына аймағымыздың атынан қатысатын болады. Сол себепті де үздік ұжымға қойылатын талаптар қатаң. Аталмыш шара жергілікті полиция қызметі мен облыстық білім беру басқармасының ұйымдастыруымен өтуде. Айнұр Бекжанқызы, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ағымдағы жылдың 1-ші маусымында энергетика министрі Қанат Бозымбаев өңірлерде бейнеконференция байланысын қамтамасыз ету арқылы халық алдындағы есеп беру кездесуін өткізеді. Кездесу барысында энергетика министрі министрліктің қызметі туралы баяндайды және сұрақтарға жауап береді. Есеп беру кездесуі Астана қаласындағы Қазмедиа орталығы ғимаратының киноконцерт залында өтеді деп жоспарланып отыр.
сұрақтар және ұсыныстар туындаған жағдайда экранда көрсетілген телефон нөмірлері бойынша хабарласуды, немесе оларды көрсетілген электрондық мекен жайлары бойынша жіберуді сұраймыз. Сонымен қатар проблемалық мәселелерді энергетика министрлігінің сайтында жұмыс істейтін энергетика министрінің халық алдында есептік кездесуі форумында талқылауға болатындығын хабарлаймыз. Және тағы бір хабарландыру. Сенбі күні Қарағанды қаласының орталық көшелері уақытша жабылатындығын хабарлаймыз. 3 маусым күні Арманға жол жартылай марафонын өткізілуіне байланысты сағат 8:00-ден 13:00-ге дейін Республика даңғылының Мұқанов көшесінен Момышұлы көшесіне дейінгі бөлігі жабылатын болады. Көлік қозғалысы Тәттімбет, Мұқанов көшелері және 7-ші магистраль бойынша жүргізіледі. Қала әкімдігі уақытша туындаған қолайсыздықтар үшін алдын ала кешірім сұрайды. Арнамызға келіп түскен айшықты ақпараттардың легіміне осындай болды. Қандайда маңызды жаңалықтарыңыз бен бөлісілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 баланс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше, аман сау болыңыздар.